Қыздар қалайсыңдар? Мен дейтін осы андай қағба копильнигім бар ғой, білесіңдер ғой сендер. Бұрын осыған салып жүрдік, одан кейін бір толтырып осыны алып, мен дейтін Стамбулға барып келдім. Аллаға шүкір, осылай енді тағы да жинап жатырмын бұйырса. Осындай қағба копильник, мен дейтін бұны кітаптар әлемі Алматы деген парақшадан осылай заказбен алдырдым. Өзі дейтін өте көлемді, бірталай ішіне қағаз ақшада, тиын ақшада кетеді. Соған мен көптен бері машинада тиындар жиналып қалған екен. Мен арасына таксовать етем, жасырмаймын. Көшеде балаларды сабаққа, сәлекке апарғаннан кейін осылай көшеде адамдарды алып әрлі-берлі таксовать етемін. Содан тиындар бірталай жиналып қалыпты, соларды алдым да копилкама салайын деп шештім. Бұл жерде 100 теңгелік, 50 теңгелік, ең ірісі 200 теңгелік ақшалар. Осылай копилкама алдым да барын салып жатырмын. Одан кейін мына жерде барлығы қанша ішіне қанша кеткенін тапқан адам болса, астына комментарий жазып қалдырыңыздар. Қанша общий салынғаны, мына жерде 100 теңгелік, 50 теңгелік, одан кейін 200 теңгелік тиындар бар. Астына комментарийға жазып қалдырып кетіңіздер, ішіне қанша общий сумма кеткенін. Ішінде одан да басқа бөлек ақшалар бар.